Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Kurmetli Kadir Men Cemaat, Allah nasip olsa bugün paygambarlık jene jetimdik zarı degen bir tağırpta sizlermen inşallah bir suhbattaşsak. Biz bir nerseni bilmemiz gerek. Paygambar Allah'ın salavatı meselen bolsun. Jetim östü. Jetim östü. Şalpı jetimdik degen nerse ağır nerse ya. Mesela bizde Kazak'ta keremet söz var. Jetimnin köngülü jartı deydi. Jetimnin köngülü jartı degen söz var. Jetim adam köngülşen geled. Köngülü her bir nersenin köngülünü alıp kalat. Öyteyni koldaytın adam jok o. Әке жоқ болу мүмкін, шеше жоқ болу мүмкін. Сосын қазақта керемет тағы да сөз бар. Әкесіз жетім жарты жетім дейді, анасыз жетім нағыз жетім деген сөз бар екен. Әкесіз жетім жарты жетім, анасыз жетім нағыз жетім. Біз Қадір мен Жамағат жалпы пайғамбардың өміріне Алланың салауаты мен сәлемі болсын бір назар аударатын болсақ, Peygamberimiz özünün akesinden biz endi äke bol balam de baldarımızı quşaqtaymız go. Balapanım deymiz. Peygamberimiz özünün akesinden balapanım degen sözdi estigen joq. Nemese peygamberimiz özüne biz özlerimiz akelerimizge erkeleymiz go misal bar akelerimizge. Sol sıyaqta akesinde erkelemegen peygamberimiz. Öytkeni peygamberimiz dünyaga kelgen kezde peygamberimiz esi akesi bolgan joq. Onu biz bärimiz bilemiz. Endi qaraңız, paygambarımız dünyaya geldi. Paygambarımız dünyaya geldi. Biles, ol vaqtta, mına paygambar dünyaya kelgen vaqtlarda, ol vaqtlarda mına qaladagı ömir kişkene sal qıyındau bolgan. Qalada her türlü aurular, her türlü qıyınçılıklar bolgan. Sondan jalpı qalanın xalqı ol vaqtta baldarını aulğa berip jiberetin bolgan. Bärimiz bilemiz, e? Mısal paygambarımızın sustanası Halima anamız. Endi elestetip körüңiz, kişkentay mısalı ananın sütün yemetin bala mesela bögde ağılığa gidip bara jatır. Bol da bir qarap otsak, bir qiyinçılık. Kiyin elestetiniz endi Halima anamızdın jalpı ömür sürüp jatkan jeri oksinin otbası öte qiyin jağdayda. Bırak sol paygambar sol ağılığa barumen ne istedi? Allah Tağala bükül sol ağılığa berekeni berip koydu. Endi mına jaytqa da qarayık. Bir oylanıp körek. Paygambarımız 6 jastağı bala. 6 jastağı bala. Şamamen bizim esepen 400'den asam şağırım dekşi. So 400'den asa şağırım jirge bola. Paygambarımızın anası paygambarımızın kolundan jetektep akesinin kabrını ziyaret etip jatır. Kişkentay balağa degen özünün dünyeden ozgan akesini bir esik alıp sol akesinin bir kabrını görsün dep sol 100'den şağırım jirge paygambarımız bardı. Endi elestetip körüngiz ol vaqtta o paygambardın bir barğan kezde de bir eşqanday bir jaqsı bir köjede kölik de joq. Bir jaqsı bir jaqdayda joq. Bir sapar go endi. Bir osı bir maşaqqatty bir sapardı bir elestetip körek. Ne üçin osınday qıyınçılıqqa bardı öytkeni anası balasının alındagı mindeti akesinin qabrın görsün dep nesedi? Sol qanşama jerge alıp bardı. Endi sol elestetip körüngiz endi sol jerde sol saparda paygambarımız nesedi? Үлкен бір қиыншылыққа ұшырады, үлкен бір сынақ болды. Сол әкесінің қабірінің басына барсын деген анасы сол сапарда қайтыс болады ғой. Бір елестетіп көріңізші. Сонда жап-жас бала, 6 жасар бала әкесін көрген жоқ, әкесінің қабірін көрді. Сол енді жолда қайтып келе жатқан кезде сол сапарға алып барған анасы да қайтыс болып жатыр. Бір елестетіп көрейікші, сонда тіп-кішкентай 6 жасар бала сонда өзінің бір анасының да сонда дүниеден озуына не істеп жатыр? Куа болып жатыр ғой, бәрі көз алдында болып жатыр. Сонда 6 жасар бала не істеді? Бүгінгі 6 жасар бала не істеді? Ол уақытта 6 жасар бала не істеді? Қиын, қиын көрініс қарап отсаң. Сондықтан пайғамбарымыз қарап отсаң айтады ғой. Әддабани Робби дейді. Мені Алла тәрбиелет дейді. Мені Раббым тәрбиелет мен дейді. Фаахсана тәдиби. Мені көркем тәрбиелеген дейді. Қараңызшы. Енді анасынан айырылып қалды. Жалғыз қасында жаңағы қызметшісі бар қасында, көмекшісі бар. Сол екеуі енді келді Меккеге.
Сай Мекеге келді. Келді қаяққа барады? Қалай мысалы көшедегі, мысалы көшедегі жағдайларды мысалы пайғамбар, бала пайғамбар көріп тұр ғой. Мысалы бір кішкентай бала өзінің әкесінің мойнына асылып жатыр. Немесе бір әйел ана өзінің баласын құшақтап жатыр, шақырып жатыр, тамақ беріп жатыр. Қарап отсаң осы нәрсенің бәріне пайғамбар несі қолды айырып қалды ғой. Бір сәтте айырып қалды. Келе жатыр. Үй келе жатыр. Кім күтіп отыр оны үйде? Кім күтіп отыр? Кім мысалы? Оны қазір келеді. Мысалы, біз бәріміз Аллаға сан шүкірлер болсын, бізді үйде күтіп отырған адам бар. Күтіп отырған адам бар. Мейлі жақсы болайық, жаман болайық, ол маңызды емес. Бірақ бізді үйде күтіп отырған адам бар қазір. А пайғамбарды кім күтті? Кім күтіп отырды оны? Қазір келеді деп. Қиын жағдай қарап отсаң. Сонда пайғамбарымыз Меккеге келді. Атасы Абдул-Мутталиб не істеді? Өзінің құшағын алды. Ол да бір ұзамай дүниеден озып кетеді. Қараңызшы, ол да ұзап дүниеден озып кетіп жатыр. Кейін оны өзінің әкесінің ағасы Абу-Талиб тәрбиеледі. Қарап отсаң не? Қиыншылық, қиыншылық. Бұл жерде Алланың үлкен хикметі бар. Егер пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын, мүмкін мысалы жастайынан, мысалы отбасылық қамқорды туған туысқандар жақтан мысалы үлкен бір қамқорды мысалы көргенде мүмкін ол пенделікпен сол адамға сеніп қалар ма еді? Қараңызшы, Алланың хикметі. Алла тағала жанындағы адамдардың бәрін сөйтіп жалғыз қалдырып жатыр ғой. Енді жалғыз қалған адам не істейді? Жалғыз қалған адам не істейді? Жалғыз қалған адам оның қалбы, оның жүрегі неге Аллаға байланады? Ол сол кезде не істейді? Өзін тастайды ғой Аллаға. Кәдімгі шынайы ықласпен ол өзін Аллаға тапсыратын болады. Міне Алланың ең үлкен хикметі. Енді пайғамбарымызға қарап отсақ, пайғамбар өзі бір бала болып та ойнаған жоқ. Мысалы, бала болып та бір қуан қатты да ойнаған жоқ негізі. Мысалы, біздің балдарымыз, Аллаға сан шүкірлер болсын, кейде мысалы, нығметті ұмытып кетеміз, нығметті жоқ дейміз ғой. Баламыздың далаға шығып бір сылдырлаған бір күлкісінің өзінің, оның өзі үлкен нығмет екен ғой. Әлбетте біле білген адамға, түсінген адамға үлкен бұл да бір нығмет. Балдардың далаға шығып ойнауы, балдармен жүгіріп ойнауы, бір балалықтың дәмін татуда үлкен бір нығмет. Бірақ пайғамбар былайша айтқанда бала болып та қатты не істей алмаған ғой. Қарап отырсаңыз. Өйткені пайғамбарды Алла тағала не істеді, кішкентай кезінен бастап дайындаған екен ғой. Кішкентай кезінен бастап тәрбиелеген. Ол тек қана өзіне жауапты адам болмайды ол. Ол бүкіл адамзат, бүкіл дүние үшін жауапты болатын адам етіп пайғамбарды Алла тағала тәрбиелеп жатыр. Жап жас жігіт, 25-тегі жігіт мысалы, еш нәрсесі жоқ. Сонда Меккедегі ең танымал Хадиша анамыз не қылады? Пайғамбарға сөз салып жатыр. Көрдіңіз бе? Алла тағала тастамай жатыр ғой пайғамбарымызды. Енді пайғамбарымыз шынайы Аллаға жан дүниесі таза, фитраты таза. Бір пайғамбар хадисте айтады ғой, ешқашан арақ ішкен жоқпын дейді. Ешқашан Аллаға, Алладан басқаға құлшылық етпегенмін дейді мысалы. Яғни Алла тағала пайғамбарымызды сондай бір қоғамда не істеп қойған, оны таптаза істеп қойған ғой. Тіпті кішкентай кезінде бір жастық шақтың өзінде де жаңағыдай Алланың өзін жақсы көрмеген жиындарынан пайғамбарымыз есте қойған, бәрін оны ұзақ қылып қойған ғой. Сонда жап жас жігіт әмин деген атқа ие болады ғой. Сенімді, өтірік айтпайтын Мұхаммед деген атқа ие болған. Ол немен ие болды ол? Ол бір пайғамбарымыз бір дүние жоқ оны тарататын, адамдарды бір өзіне бір қарататын, бір оның бір байлығы жоқ. Несімен пайғамбарымыз бүкіл адамзатты, бүкіл Меккені тәнті қылды, өзінің адамгершілігімен бүкіл адамдарды өзіне қаратып алды. Сонда ең танымал әйел не істеді? Хадиша анамыз пайғамбарға не алды? Ұсыныс жасады. Яғни пайғамбар былайша айтқанда өзінің керемет мінез құлығымен не қылды? Адамдарды қарата білді. Барып Хадиша анамыз пайғамбарға сөз салды. Пайғамбарға сөз салды. Пайғамбар оны өзіне жар етті.
Sonda osunday jaqsı bir bayan aytqanda joldun aşılığı deymiz go bizdin qazaqça aytqanda misalı joldun aşılığı Allah tağan rızık nesibesine berik berip qoy nemen bolıp jatır öz özünen bolğan joq Paygamber hiç qaşan kolun qaltasına salıp Quday beret dep oturğan joq neyse Paygamber sebebin jasağan misalı hadislerde geledi paygamberlar qoy baqqan deydi Men deydi Mekke'de bir kişkentay bir kölemdegi aqşağa deydi Mekke'de qoy baqtım deydi Karanız paygamber sebebin jasağan Hadişanamız ga üylengenden keyin paygamberimiz ne dedi so Hadişanamızın misalı saudasını basqardı Yani karan otsan paygamberimiz ancha tirşilik jasağan eken go sebebin jasat sebebin jasadı Allah Taala rızık nesibesini esep koydu özü berip koydu Yani bizdeki bir kate tüsünük yani kulsuk etsen boldu bir Allah beret sonra Allah beru kerek degen bizde tüsünük bar Kulsuluk etsek boldu, bəri aşılat degen nərsə bar da tüsünük bar. Şu, bul jağanan qate negizi. Kulsuluk etsek biz özümüz üçün kulsuluk jasaymız. Keyin biz bersin deyip kulsuluk jasamamız kerek. Bu Allah'ın razılığı üçün kulsuluk jasalu kerek. Beru bermeu ol Allah'ın ise. Qaraңшы, yani paygamber özünün jan dünyasın, jaman nərselerden özünü aulaq etti. Haram nərseni istegen jok. Bulayınca qanda fitratın jan dünyasını istedi paygamberimiz taza taza ustağan go. Кейін Алла Тағала несі пайғамбардың жолын ашып қойды. Бізге де қадірмен жамағат. Бұл да үлкен бір ғибрат. Біз егер шын Құдайдан қорқатын болсақ, шынайы жан дүниемізді таза ұстайтын болсақ, Алла бәрін Алла Тағала реттеп қоюшы. Біздің кейде бір жолымыздың болмай жатқан дейміз ба? Жұмысымыздың жүрмей жатқан дейміз ба? Біз күнәні өзімізден іздеуіміз керек. Мүмкін өзіміздің күнәміз шығар. Өзіміздің қатеміз шығар. Біздегі келіп тұрған берекені қайтарып тұрған Алла білуші өзіміздің қате кемшілігіміз болуы мүмкін. Әлем яжидика ятимен фаауа дейді. Мысалы, жаңа пайғамбарымыз еш нәрсесі жоқ, мысалы жетім. Сен жетім емес пе едің? Алла Тағала саған пана берді дейді мысалы. Қараңызшы. Сен кедей едің, сенің еш нәрсең жоқ еді дейді. Алла Тағала сені бай қылып қойды дейді. Қараңызшы, бәрі Алладан. Бәрі Алладан. Демек, Алланың разы қылатын ісін жасасақ, Алла көп нәрсені беріп қояды екен ғой. Қадір мен жамағат, пайғамбардың өміріне бір назар салатын болсақ, әке жоқ, ана жоқ дедік. Мысалы, пенделік тұрғысынан қарап отырсақ, мысалы, біз қатты қиналып кеткен кезде істейміз біз әкемізге барамыз қатты қиналып кеткен кезде анамызға барамыз иә пайғамбар әкешім анашым деген сөз айтқан жоқ пайғамбарымыз қиналған кезде әкешім анашым деген сөзді пайғамбар айта алған жоқ негізі пайғамбардың ең бірінші оның жанына келетін уа раббым деген ғой өмірдің қандай жағдайы болмасын өмірдің қандай қиыншылығы болмасын өмірдің қандай бір ауыртпашылығы болмасын пайғамбардың ең бір жадына келетін нәрсе уа раббым дейтін болған соттан жаңа сөзіміздің басында айттық қой маған раббым тәрбие берді дейді пайғамбарымыз айтады алланың салауаты мен сәлем болсын мені тәрбиелеген алла дейді пайғамбарымыз енді жақсы мінез иесі болсақ алла ол адамды ешқашан тастамайды біз жалпы пайғамбарымыздың хадистерін пайғамбарымыздың басынан өткен ғибратты оқиғаларды оқып жатқан кезде қадірмен жаңа біз негізі біз ойлану керек оған кішкене біз кішкене бір анализ жасауымыз керек мысалы пайғамбарымыз алғашқы уахидың жылдарында қатты қиналып уахи тоқтап қалды аян тоқтап қалды ғой сонда үйіне асығып келеді ғой үйіне асығып келеді сонда хадиша анамыз не деді пайғамбарымызға алланың атымен ант етемін дейді алла сені тастап қойған жоқ дейді ғой алла сені әсте тастамайды дейді алла сені тастаған жоқ дейді өйткені сен дейді қиналған адамға жәрдем бересің дейді туысқанмен байланыс жасайсың дейді әрдайым зұлымдыққа ұшыраған адамның жағындасың соның ақысын алып берсем деп тұрасың дейді сені алла тағала тастамайды дейді не осы сөзден біз нені аламыз демек егерде
Müslüman adamda şınayı Allah'dan korkatın olsun da jaksı miniz kılığı iyisi bulatın olsa Allah ol adam taslamaydı degen söz. Bu sözlerde oğan kese bu tek kana bir paygambarga tiyişti eken o demeye gerek. Bizge de katısı nersi. Eğer bizden de miniz kılığımız dürüst bulatın olsa oyumuz dürüst bulatın olsa Allah bizi taslamaydı eşkaşa. Bizde jan adamdan da jaksı miniz kılığı iyisi bulmağandan gen biz özümüzge özümüz başlıkanda senimsiz biz o. Biz özümüzge özümüz senbeyimiz. Ökene ömürdün sonday sünnetleri var, ömürdün zanlıkları var. Şınayı Allah'dan korkan adamda Allah Ta'ala tastap koymaydı. Sonra Hadis anamız ne dedi? Sen tastamaydı Allah dedi. Sen Allah tastağın yok dedi. Ökene sen de mınanday, jaksı kasiyetleri var dedi. Dəl bizge de sol nerse. Bizde jaksı kasiyetleri bulatın bolsa Allah bizde eşkaşan yalmaydı. Tastap koymaydı. Қадыр мен дағайын, жалпы пайғамбардың кішкентай кезінен бастап қиналуы, пайғамбардың әкесін көрмеуі, пайғамбардың анасын көрмеуі, бұл үлкен Алланың хикметі. Яғни Алла Тағала пайғамбарды осындай бір өмірдің кейбір қиыншылықтары, өмірдің кейбір бір ашыларымен осы пайғамбарға сынақ берді. Бұл сынақтардың артында үлкен хикмет бар. Бұл сынақтардың артында үлкен даналық бар. Оның есі Алла. Пайғамбардың жанұясы да, мысалы, ең пайғамбарға жәрдем берген кісілер, мысалы, көп дүниеден озып кетті. Егер де пайғамбардың жанында сондай адамдар болғанда, өмірінің соңына дейін адамдар айтатын еді. Бұның ағайыны күшті, бұның туысқаны күшті. Сондықтан ол пайғамбарға олар көмек берді, сондықтан пайғамбарды көтеріп жіберді деп айтатын еді олар. Енді Алланың хикметі басынан не істеді? Басынан Алла Тағала және Алламен жалғыз қалып тұр ғой пайғамбарымыз. Сондықтан да кейде қадір мен жамағат өмірдің кейде сондай бір әрбір адамға сынақ болады. Өмірде сынақ болады. Өмірдің бір қиыншылығы болады. Бірден бұл жерде бай балаң салуға болмайды. Бай балаң салуға болмайды. Оның артына қарау керек. Өйткені сынақты беретін Алла Тағала. Сынақтың иесі Алла. Алла хикмет иесі. Алладан азат. Біз кейде болмайтын нәрсеге ол бірден шырпыр ете қаламыз. Сабыр ету керек. Әлхамдулилла деу керек. Артында бір жақсылық болуы мүмкін. Сотамна сынақ деген нәрсе, сынақ деген нәрсе. Негізі ғұламалар айту бойынша үш нәрсемен сынақ болады. Сынақтың несі бар? Сынақ жаза болуы мүмкін. Сынақ жаза болуы мүмкін. Сынақ күнәні кешіру үшін болуы мүмкін. Сынақ дәрежені көтеру үшін болуы мүмкін. Осы ғұламалар үш нәрсемен сынақ түседі дейді. Сынақ жаза болады. Сынақ бәле болады. Қай уақытта дейді? Егер де сол түскен сынаққа адам разы болмаса, бұл Алланың оған деген сынағы үлкен жазасы дейді. Бұл жаза болып тұр бұл жерде. Сынаққа егер пенде сынаққа сабыр ететін болса, Алла оның күнәсін кешіргісі келіп тұр екен. Сынаққа егер сабыр ететін болса, Алла ол адамның күнәсін кешіргісі келіп тұр. Егер сынаққа адам разы болатын болса, Алла ол адамның дәрежесін көтергісі келіп тұр екен. Сондықтан сынақ келген кезде біз сынақпен қалай мәміле жасаймыз, біздің деңгейіміз сол болады. Я бұл жаза болады, я күнәмізді кешіру үшін болады, немесе дәрежемізді көтеру үшін болады. Сондықтан қадір мен дағайын, жалпы бүгін бірінші тақырып пайғамбарлық және жалпы жетімдік зары деп таңдадық. Жетімдік деген нәрсе, ауыр нәрсе. Қазақта керемет сөз бар. Әкесіз жетім жарты жетім дейді. Анасыз жетім, шын жетім дейді. Біз қазақ жалпы жетімін жылатпаған, жетімнің маңдайынан сипаған халықпыз. Иншалла Алла Тағала баршамызға ниетіміз қабыл болсын. Субханака Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк. Ва ахиру дауана, алхамдулиллахи раббиль алямин.